адамдар неге жатыр тойламай банкет жасап берер едім өзім ақ тәңірдің бір жартпай-ақ қойнай. Мына дүние неге жатыр үндемей, алаулатып тойдың шоғын өрлемей, құшақ-құшақ гүлшоқтарын лақтырып, мынау шапан, мынау атыңмын демей, айтамын деп қуанышым, мұңымды, басқарнаға бұрдым бәлде жырымды. Мен бәрібір өзіңменен бір боламын, өзегіне тексең дағы ұлыңды. Тойланбасын ниетейін, той көрмей-ақ, сый көрмей-ақ өтейін. Қаламды берші маған бәйбіше, болашаққа арыз жазып кетейін. Қайтер дейсің қара басты толғағы, өтер кетер шаруа ғой қолдағы. Қайтер дейсің қара бастың толғағы, асқар толды көрсем десе болғаны.